Алматыда Алмалы ауданында орналасқан көп қабатты тұрғын үй кешенінің бірінде өрт шығып, қызыл жалын шатырда жайылады. Тұрғын үй кешені 8 қабаттан тұрады, тілсіз жау 7-ші қабаттағы пәтерде тұтанып, жылдам тараған көрінеді. Зардап шеккендер жайлы әзірге ақпарат жоқ. Қалалық төтенше жағдайлар департаменті өрттің таралу қаупі жойылғанын хабарлады. Төтенше жағдай кезінде жеке құрамның 63 өрт сөндірушісі жұмыс істеді. 20 жедел әрекет ету техникасы жұмылдырылды. Өрттің жалпы ауданы 420 шаршы метр.